Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Президент Нұрсұлтан Назарбаев өзінің 5 әлеуметтік бастамасында шағын несие беру ісін қолдау керектігін айтқан еді. Себебі шағын және орта бизнес халықтың әлеуметтік жағдайына ықпал ететін бірден бір себеп. Сонымен біз бүгін осы мәселені талқыламақ ниеттеміз. Алдымен студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Дулатов Жеңісбек Камаладинұлы, Қазақстан Республикасы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің халықтық жұмыспен қамту және еңбек нарығын дамыту департаментінің директоры. Бауыржан Оразғалиев, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бизнес коммуникацияларды мемлекеттік тілді дамыту департаментінің директоры. Оспанов Туман Рысбекұлы, ауыл шаруашылығының қаржылай қолдау қоры акционерлік қауымдастығы басқарма төрағасының орынбасары. Бекжан Әлімқұлов, кәсіпкер. Студиямызға қош келдіңіздер. Жеңісбек Камалдинұлы, елбасымыздың 2018 жылы бюджеттен қосымша 20 миллиард теңге бөлініп, оның шағын несие беруге жұмсау керектігін айтқан болатын. Енді осы қай бағытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр, біз қазір қай деңгейдеміз, сауалымызды осыдан бастасақ. Бүгінгі таңда бағдарламамызға өзгерістер енгіздік. Қаражат қазір біздің қаржы институттарда жіберілген. Қазір қаржы институттар осы Қазагро мекемен даму қорын қаражатты алып, қазір сол қаражаттарды егуге бастап жатыр. Енді осы шағын несие беру механизмасы қалай реттелген, осыған тоқталып кетсек. Шағын несие алу үшін негізгі талаптар, біріншіден ол ең қазір жұмыссыз адам болу керек, болмаса енді кәсіпкерлікті бастаймын деген кәсіпкер болу керек, немесе кәсіпкерлікті бастап жұмыс істеп жатқан кәсіпкер, бірақ та мерзімі 3 жылдан аспау керек. 3 жылдан аспау керек. Несиені ол осы кәсіпкерліктің бағытына алады. Несиесі немесе сауда болады ма, бір өнім шығарады ма, не болмаса ауылшаруашылықпен айналысам дейді ме, сол мақсаттарға берілінеді. Несие 7 жылға шейін берілінеді. Максималдық сумасы 19 миллионға шейін 6%. Жақсы. Бауыржан, сіз енді Атамекен кәсіпкерлік палатасынан келіп отырсыз. Кәсіпкерлердің құқын әрине бірінші кезекте ойлайсыздар. Енді осы несиелердің ұзақ уақытқа созылмай, тез арада ауыл тұрғындарының қолына жету үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Бұл қайдан туындады бұл? Жалпы бұл қажеттілік, соған тоқталып өтейін. Былтыр біз бастау жобасы аясында Қазақстан 80 ауданы бойынша 15 мың адамды оқыттық. Оның 8 300 адамы жаңа бизнес жоспарын бір ай оқып, нәтижесінде бизнес жоспарын құрғады. Орын 8 300 адам. Яғни нәтижесінде біз бизнес ашып кеңейткен адамдардың саны 3 300 болды. Яғни соның айырмашылығы 5 мың адам жалпы қаржы шағын несие алуға ниетті болды, бірақ қаржының тапшылығына байланысты ала алмады. Сол себепті бұл 5 мың адам сол негізінде жаңа қосымша қаржы беріліп жатыр биыл. Сол себеп болып отыр осыған. Жақсы, Бекжан, сіз енді жеке кәсіп ашып жатыр екенсіз. Осы пікірмен келісесіз бе? Кәсіпкерлердің жалпы несие алу жағдайында қандай қиындықтар бар, қандай мәселелер бар? Жастарға қатысты айтатын болсақ, жас кәсіпкерлер деп айтатын болсақ, менің ойымша ең басты қиыншылық ол кепілге қоятын дүние. Бірден бастап жатқан кезде. Иә, адам енді жұмыс бастап жатыр, бизнес планы бар, жоспар бар. Бірақ ақша алу үшін оған бір кепілге зат қою керек, үй немесе жылжымалы мүлік бірдеңке қою керек. Ең басты қиыншылық осы деп ойлаймын. Өйткені көпшілік жастарда ондай дүние болмауы мүмкін. Жақсы, енді мына көп тұрғындар ауылда қазір. Жалпы ауыл шаруашылық кооперативтеріне несие беру жұмыстары қалай қолға алынып жатыр? Думан мырза. Жаңағы осы әріптестерімді сөздерін толықтыра кетсем де деген бір ойым бар да, бұл 20 миллиард деген ол қосымша бөлініп жатқан ақша. Негізгі жалпы биыл осы бөлінетін осы шағын несиені ары қарай шағын несиені беруге дамытуға бөлінетін соманың жалпы сомасы биыл 62 миллиард теңгенің сомасын құрап отыр. Оның ішінде енді осы ауылға бағытталатын 44 миллиард 10.7
бүтін сол құрап отыр, ауыл шаруашылық кооперативтерін дамытуға, бізде өзіміздің ауыл шаруашылық қаржылық қолдау қорында ынтымақ бағдарламасы бар. Осы нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасының аясында ол жерде енді осы кооперативтерге 10 миллион теңгенің шеңберінде қарастырылған. Өзіміздің жеке қаражат көздерінен, ауыл шаруашылық қаржылық қолдау қорының жеке қаражат көздерінен 50 миллион теңгеге дейін қаражат көздері қарастырылған. Жағдайдың бәрі дұрыс дейсіз ғой. Мен енді жаңа кепілдік дегенге қайта оралғым келеді. Жеңісбек мырза, осы кепілдік болмаса несиенің болуы да қиын екенін жаңа айтылып кетті. Осы орайда енді несиеге қол жеткізу үшін қажетті кепілдікке қойылатын талаптар қандай? Оны жеңілдетуге болмай ма? Оны бағдарламада қарастырылған. Кепілдік болмаса да оған кепілдік беретін мекемелер бар. Даму қоры немесе Қазагро гарант деген мекемелер олар кепілдік бере алады. 85% үшін керек, мысалы, оны барып бәріне бірдей кепілдік бере ала ма? Жоқ, ол жерде де шарттар бар ма? Жоқ, шарттары тек қана жалпы сомадан 15% тек қана өзі кепілдік қойса, қалған 85% мемлекет кепілдік береді. Мемлекеттік институттар кепілдік береді. Жақсы. Енді тағы бір мәселе, мынау несиені негізі банктер береді. Бауыржан мырза, осы банкте түрлі жаңағы несие беру кезеңінде пайызын да қосатын түсінікті. Енді бұл несиенің қымбаттауына әкеліп соқпай ма? Қалада егерде даму арқылы, қор арқылы екінші деңгейлі банктар берсе, онда жаңағы ауылдарда Қазагро еншілес, ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қоры береді, тікелей береді. Олардың өздерінің 14 филиалдары бар. Ал аграрлық несие корпорациясы, бұл компания кредиттік және серіктестіктер арқылы және шағын несиелеу ұйымдар арқылы береді. Бірақ қай мекеме арқылы берілмесе де соңғы несие алушыға 6% жоғары пайыздық мөлшерлеме орнатуға олардың құқықтары жоқ. Осы бағдарлама аясында. Жақсы. Думан Бекжан, сіздер осыған қалай қарайсыздар жалпы банктегі несиеге байланысты? Бұл жерде енді осы шағын несиені беру, ол негізінен осы біздің ауылдық жерлерде осы тікелей біздің осы ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қорымен беріледі. Одан кейін осы Қазагроның басқа еншілес компаниялары бар, аграрлық несие корпорациясы бар. Ол жерден де сол нақты осы белгіленген бір пайыздық мөлшерлеме 6% жылдық сомаға төленетін сол 6%-дан аспайды. Одан бөлек ешқандай комиссия алынбайды. Ал енді қалалық жерлерден де даму арқылы берілетін, ол жерде де комиссия жоқ. Енді бұл жерде енді Жеңісбек әріптесім айтып кетеді, толықтырып кетеді деп айтады. Қандай бұл жерде нелер бар? Несие берілгенде комиссия алынбайды. Міндетті түрде тек қана 6% ол максималдық. Оны қаржылай институттар өздері қарастырады. Мүмкін 4% береді, мүмкін 1%-мен береді. Ең максималды. Оны максималы 6%. Оны біздің талап бойынша қосымша комиссиялар төленбейді. Қосымша комиссия тек қана уақытылай төлемесе, оған пени төреді. Болды. Сол бар, қалған үш нәрсе төленбейді. Жақсы, енді несие алуда бар да, оны қайтару бар. Бұл шектің мөлшері қандай, қайтарудың тәртібі қандай? Нәтижелі жұмыспен қамту жаппай кәсіпкерлік дамыту бағдарламасының аясында берілетін шекті мерзім ол 7 жылға дейін беріледі. 7 жылға дейін 6% мөлшерлемемен оның өтеу кестесі сол несие алушының өтінішіне байланысты, яғни оның төлеу өзінің ыңғайына байланысты, одан кейін сол жобаның өтелетін мерзіміне байланысты сол төленеді, яғни 90 сайын болама, ай сайын болама, жарты жылда бір рет төленеме, ол сол несие алушының өзінің ыңғайына байланысты бізде солай ұсынылады. Кесте соған байланысты жасалынады, несиені өтеу кестесі. Жақсы, құрметті қонақтар, енді біз журналистер әзірлеген арнайы бейнесюжет бар, соған назар аударсақ. Өткен жылдың басында елде бастау бизнес жобасы қолға алынған еді. Бұл кәсіпкерлікті дамытудың бірегей жолы болатыны әу бастан белгілі болды. Өткені жоба шартына сай Атамекен кәсіпкерлер палатасы ынталы азаматтарды бір ай бойы оқытады. Нақтырақ айтсақ, бизнесті неден бастау керек, оның заңнамалық жолдары қандай, бәрін тәптіштеп түсіндіреді. Содан кейін жан-жақты білім жиған олардан арнайы тест алынады. Ол сынақ азаматтың талабын таниды, келешектегі жұмыс жолын айқындайды.
Бұдан кейін палата өкілдері төмен пайызбен несие алудың жолдарын көрсетеді. Мәселен, жоба аясында білім алған адам ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорына және аграрлық несие корпорациясына жүгінуіне болады. Онда 7 жылға 6 пайызбен қаржы алуға жол ашық. Бенесюжеттен көрдік, енді осы несие алуға деген сұраныс әсіресе ауылда қалай, қай деңгейде? Былтыр 7200 несие берілген азаматтарға. Жалпы 41 миллиард теңге игерілген. Соған қосымша 4,5 мың қосымша жұмыс ашылған. Олар несие алған азаматтар қосымша тағы өздеріне тағы жұмысшыларды алып. Бұл қай жерде, ауылда, қалада, бәрі ма жалпы? 80%-дай ауыл жерлерде алынады несие. Көбісі сұраныс малды басын көбейту. Бордақылау. Бордақылау бар, болмаса малдың санын көбейту. Кейін өсімдікке алады. Кейін жылы жайда көбісі сұраныс ол оңтүстікте. Қосымша қазір жаңа бизнестер ашылып жатыр. IT саласында бар ол қалада. Жаңа бағдарламалар бойынша бізде оқытып, бастау бизнес бойынша олар үйде отырып программа жазады. Ондай да бір жаңа-жаңа жастарға несер беріліп жатыр. Кейін көбінесе әйел азаматтарды алады. Олар өз-өзін жұмыспен қамту үшін өзінде үйде тігін фабрикалар ашып жатыр. Үйде бірінесе қол өнер шығарады. Шағын кәсіпкер. Шағын кәсіпкермен айналысады. Көбісі осындай. Жалпы статистика жүргізіп отырсыздар ғой. Статистиканы жүргізіп отырсыз, оны мәліметті бере аламыз. Жақсы, мына ауылға байланысты енді проценттік есебінің көп екенін де біз жаңа көріп отырмыз. Осы ауылдық жерде жаңа бизнес ашу әрине қиын екені белгілі. Оған несие қалай беріледі, қалай көмектесіледі, Тұман мырза? Ауылдық жерде мысалы несие аламын деуші ынталы адамдардың өздерінің бизнес ашып, кәсібін ұйымдастырам деген адамдардың саны жылдан жылға ұлғайып келеді. Енді бұл жерде осы ең бірінші жасыратын құпия ештеме жоқ қой. Бұл жерде енді кепілзатқа байланысты көп жағдайда мысалы кедергілер туындап отырады. Мысалы кепілдікке қоятын мүліктің нарықтық құнының төмен болуына байланысты оның өзінің бизнес жобасын мысалы ары қарай жүзеге асуына толыққанды сол ақшаның жетіспеушілігі болады. Ол жағдайда енді оның бәрін осы жобаның бұрыннан келе жатқан бағдарламалардың осы барлық кемшіліктерді ескере отырып, мысалы былтыр осы Қазагра грант, осы мемлекеттік осы Қазагра мекемесінің ұйымымен осы жетпейтін сол бөлігіне Қазагра грант арқылы жаңа бағдарлама басында әріптесім айтып өтті, сол 85%-ға дейін сол кепілдік мемлекет өзі кепіл береді сол жағдайда. Енді біздің тарапымыздан осы бизнес ашуда көп жағдайда бұл өздерінің қабілеттері жетпей жатады мысалы. Сол себепті былтыр мысалы бизнес бастау жобасы басталды. Енді ол бойынша бір ай оқытылады, сол сертификат алады, сол бизнесті қалай қырсырын үйретеді. Бір ай бойы ары қарай қала жүргізеді, сонымен біздің сертификатпен келеді. Енді көп жағдайда осындай. Бауыржан, ары қарай сіз сабақтап кетсеңіз, осыған байланысты айтарыңыз бар сияқты. Былтыр байқағанымыз бастау жобасын біз алғашқы жылы жүзеге асырдық. Ол байқағанымыз жалпы ауылда кәсіпкерлік белсенділігі жоғары. Жаңа алдында атап өттік қой, 15 мың адам оқыған, оның 60%-ы шағын несие алып, әрі қарай ісін ашқысы келді, немесе кеңейткісі келді. Яғни 10 адамның 6 адамы, егер де 4 адамы білімін жетілдіру, жалпы қаржылық сауаттылық, жалпы бизнестің қыр-сырын білу үшін келсе, 6 адам нақты әрекет жасау үшін келді. Оның өзінде шын мәнінде біз 6 лек бойынша оқыттық. Сәуір айынан қараша айына дейін. Ауылдан келіп оқып жатыр ма? Кеп оқып жатыр. Кейбір біз осы жобаның бір артықшылығы біз облыс орталығында оқытқан жоқ, біз аудан орталығында оқыттық. Ең аяғы кейбір аудан 97 жылы оңтайландыру болғанда кейбір аудандар бірікті ғой. Сол кезде кейбір аудандарда 2-3 жерде өткіздік. Мысалы үшін шығыс қазақстан қатонқарағай ауданын алсақ, ол жерде мысалы үшін қатонқарағай аудан орталығы бар. Оны
жанда жаңа үлкен Нарын деген ауыл бар. Мысалы, олар екі жаңа кентте де оқытты. Мысалы, сол сияқты біз адамдарға барынша мүмкіндік жасадық та. Тағы бір оқытудың бір артықшылығы біз теория жүзінде емес, адамдарға бизнестің қыр-сырын ертең ісін ашқанда қандай жаңа қандай әрекет жасау керек, қандай жағдайларға тап болады. Жаңа ИП-ны қалай тіркейді, мысалы, ары қарай салықты қалай төлейді, сондай практикалық тұрғыдан оқыттық та. Қаржы бөлініп жатыр, несие бөлініп жатыр. Бұлардың енді лайықты адамдардың қолына барып жатыр ма, нәтиже болып жатыр ма, бұл енді қалай бақыланады? Негізі қаржы институттары міндетті түрде оны қай мақсатқа игерген, оны тексереді, міндетті түрде бізге мәліметше беріп тұрады министрлікке. Біз оны да қосымша қараймыз. Қосымша мақсатсыз пайдаланса қаражатты, онда қаржы институттары міндетті түрде оны қайтадан игеру керек. Олар қанша уақытта есеп беріп тұрады мысалы үшін? Олар бізге жарты жыл ішінде беру керек, максимум бір жылдың ішінде. Ол бәрі бизнес планда жазылады. Бизнес планда қашан бір айдың ішінде болмаса үш айдың ішінде іске асырады ма? Сол бизнес план бойынша олар бізге қай мақсатқа қаражатын жіберген бізге мәлімет беру керек. Жалпы бір жылдың ішінде олар мәлімет бізге беру керек. Қаржы қайқа келген. Жақсы, енді осының барлығы мына бизнесті дамыту үшін, шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту үшін жасалынып жатыр. Соған қандай кедергілер бар? Мысалы, өзің бизнес бастаған кезде қандай кедергілерге ұшырадың? Негізі біздің елде басқа елдермен салыстырғанда бизнес жасауға, бизнес бастауға үлкен мүмкіндіктер бар. Ол жаңа жобалардың былай конкуренция жағының аз болуы. Немесе осындай түрлі атамекеннің жасап жатқан бастау бағдарламасы секілді бағдарламалардың болуы, түрлі қалалық жиындардың, форумдардың кәсіпкерлерге арналып өткізіліп жатқан дүниелер өте үлкен бір көмек ретінде келеді бастау жас кәсіпкерлерге. Кез келген адам кәсіпкер бола алады дегенде дүние жоқ қой. Кейбір адамдар кәсіпкерлікке былай бағдар кәсіпкерлікпен айналысса болады, былай өзін болашақта кәсіпкер ретінде көреді, өзінің бір алып сату болсын, бір сондай қабілеті болады ғой. Сол кісілерге негізі толық жағдай жасалған деп ойлаймын. Жақсы, мысалы енді ауылда мына кәсіпкерліктің дамуы бізді қуантып отыр. Статистика шығарылған ба? Қай аудандар көбірек белсенді жалпы? Қай аудандарда осы бизнес шағын және орта бизнес даму мәселелері қарқынды дамып жатыр? Осыған байланысты мәлімет бар ма? Жалпы біз былтыр оқытқанда бұл бастау жобасы жалпы жұмыссыздар мен өзін жұмыспен қамтыған адамдарға арналған ғой. Ең әлеуметтік функциясы жоғарыда. Сол себепті біз былтыр 15 мың адамды өңірлерге бөлгенде біз халықтың сыйымдылығына да қарадық, жұмыссыздардың үлес салмағына да қарадық. Сол себепті біз мүмкіндігімізше бір тепе-тең ұстадық та барлық аудандар. Себебі енді өзі дәстүрлі түрде оңтүстік өңірлер мысалы үшін өте белсенді ғой. Бірақ дегенмен ол тұрғыдамыз қараған жоқ. Себебі мысалы үшін солтүстік басқа да өңірлердің бұл жерде де кәсіпкерлікті дамыту керек. Себебі мысалы үшін солтүстік өңірлерде қарасақ кейбір ауданда қарапайым қызмет түрлері жоқ. Мысалы үшін бір ауыл 2000-3000 адам, 1500 адам тұрса да мысалы үшін монша болмауы мүмкін, тағы басқа да әлеуметтік бір нысандар болмау үшін. Бұл бастау бағдарламасы аясында да осындай бір әлеуметтік бір жобалар ашылып жатыр. Себебі сол жергілікті халыққа қажетті бір нысандар. Бірақ жалпы егер де осындай жобаларды алса, оқыту жобаларды. Мысалы үшін бизнес жол картасы аясында да көп жобалар бар ғой. Сол себепті біз мысалы үшін атамекен бұл тек қана операторымыз. Шынымен де бұл мемлекет қанша қаржы бөлініп отыр. Биыл мысалы үшін былтыр 15 мың адамды оқыту үшін 1 миллиард 200 миллион теңге бөлініп отыр. Яғни әр адамды есептесек, бір адам шәкіртақысы бар, мысалы үшін жаңа бизнес жаттықтырушының жалақысы бар, жаңа жалдауы бар оқу класстарын басқасын алғанда бір адамға 80 мың теңге жаңа беріліп отыр. Жақсы, енді сұрақтан сұрақ туындайды. Мына жаңа айтып кеттіңіз, өзін өзі жұмыспен қамту деп. Осының анықтамасы жасалған ба? Жалпы қандай тұрғын, қандай ауылдың тұрғыны өзін өзі жұмыспен қамтыған болып есептелінеді? Мысалы үшін осынша малы бар, осынша шаруашылығы бар деп айтатындай. Өзін жұмыспен қамту деген өзі түсінікте қалай түсініп беруге болады? Әрқалай түсінуге болады, бірақ дегенмен
бұл бағдарлама аясында бұл жеке кәсіпкер есептеледі. Яғни жеке кәсіпкер жалдамалы жұмысшыны алмай, тек қана өзі өзін жұмыспен қамтып отырып, экономикалық жаңа нысан болып табылады ғой, экономикалық байланыс та бар. Сол сондай адамдар өзін жұмыспен қамтыған деп есептеледі. Бірақ бұған қатысты еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі бірсыпыра жұмыс жасап жатыр. Бұл қалай жіктеу керек, тағы басқа мына әріптестеріміз айтып беретін шығар. Ол қазір статистикте жалпы жатып жатыр да, өзімен жұмыспен қамтып жатқан. Бірақ та ол біздің жұмыспен қамту орталыққа барса, сөйтіп тіркелсе, мен жұмыссыз деген адам, онда біз оны көреміз. Ол нақты жұмыссыз істеген адам. Оны тіркелмесе, онда ол өз-өзімен жұмыспен қамтып жатқан деп есептейді. Жақсы. Енді Думан мырза, мына ауыл шаруашылығы туралы көп айтылып жатыр. Сіздің мекеме, сіз жұмыс істейтін мекеме жалпы ауылға қаржылай көмек көрсетуге тікелей мүдделі. Ауылдан келіп қаржы сұрап отқан адамдар көп пе жалпы осы? Енді бүгінгі таңда біздің осы несиелік портфелімізде осы ауыл бар 100% бізді ауыл тұрғындары құрайды. Бүгінгі таңда енді сол біздің осы несиелік портфеліміз 100 миллиардты құраса, соның ішінде енді 45 мың осы ауыл тұрғыны болып табылады. Жалпы осы 2005 жылдан бастап біз 133 мың адамға ауылдық тұрғынға 230 миллиард теңгенің қаржысын бердік. Бүгінгі таңда енді сұраныс өте көп ауылда. Енді осы 20 миллиард теңгенің өзінің бөлінуі сол қаржының жетіспеуі, ауылдық жерлерде қаржылар жетіспеуіне байланысты осы қосымша биыл бөлініп отыр ғой. Оның өзі мысалы қазірдің өзінде бізде енді бүгінгі таңда ынталы адамдар көп ауылдан келіп отқан. Бүгінгі таңда осы 2018 жылда биылғы игерілген мысалы ақшаның қаражаты енді 19 миллиард болатын болса, бізге бөлінген біздің ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау арқылы, соның ішінде бүгінгі таңда біз 1,5 миллиарды бүгінгі таңға игерілді. Енді жылдың аяғына дейін бізде жоспар бар, соның барлығын толығымен игереміз деген. Енді биыл біздің енді межеде сол 6 мың адамға несие беру көзделген. Жақсы. Енді құрметті қонақтар, біз хабарымызды журналистердің арнайы дайындаған бейне сюжет арқылы жалғастырсақ. Өткен жылы бастау бизнес жобасы аясында 15 мың адам кәсіпкерліктің қыр-сырына қанықты. Оның 3314-і жеке бизнесін ашып, 10 мың адамды жұмыспен қамтыды. Ал биыл елбасының тапсырмасы бойынша шағын несиелендіру көлемі ұлғаяды. Нақтылап өтсек, қосымша 20 миллиард теңге бөлініп, жалпы жиыны 62 миллиардқа барады. Мамандардың айтуынша, бұл қаржының 45 миллиарды ауылдардағы кәсіпкерлерге берілмекші. Жаңа мүмкіндіктер жолы мұнымен бітпейді. Кәсіпкерлерге алдағы уақытта тағы да ыңғайлы қызметтер ұсынылмақ. Дәлірек айтсақ, несие беру шарттары жеңілдейді. Яғни қазір жеке тұлғалар 16 түрлі құжат жинау керек болса, алдағы уақытта бұл үрдіс электронды жүйеге ауысуы мүмкін. Жоба іске асуы үшін қазір мамандар тыңғылықты жұмыс істеп жатыр. Демек, алдағы уақытта адамдар ары-бері сабылмай, барысын үйде бітірмек. Бұл бизнестің өрге басуына арналған нақты қадамның бірі. Көптеген жеңілдіктер жасалынып жатыр екен. Жалпы, енді осы орайда ауылды дамытуға, ауылдағы кәсіпкерлікті дамытуға да көптеген қолдаулар жасалынып жатыр. Дегенмен осы ауыл шаруашылығы өнімдерін сататын делдалдар өте көп деген кейде ақпарат жиі естіп жатамыз. Онда мына өнімді шығарып отырған ауылдың тұрғынынан гөрі оны қалада өткізетін алыпсатарлар көбірек пайда табады деген әңгіме де бар. Бұл енді бағаның қымбаттауына апарады деген сөз. Оны қалай реттеуге болады? Жалпы осы проблеманы шешу үшін жалпы ауылдағы кәсіпкерлерді бірігу керек. Оған арнай биыл жаңадан бағдарламаға өзгерістер енгізілген, жаңадан якорлық кооперация дамыту үшін біз қосымша тағы да қаражатты бөліп отырмыз, и оған талаптарды өзгертіп отырмыз. 7 жылға шейін алады. Оны осы кооперация біріксе, онда осы проблеманы шешуге болады. Реттейтін механизм болады ғой онда. Реттейтін механизм бәрі болады. Оған да қосымша арнайы қаражат, осы қаражаттың ішінде арнайы тек қана осы бағдарламаға қаражаттар қарастырылған. Думан да біледі, оны да айта алады. Бұл жерде енді көбінесе осы айтылып отқан мәселе ғой, мысалы
баратта, мысалы, ауылды жерге баратта, он төмен бағамен алып кетет. Бұл жерде енді ортадағы пайда көретін, ортадағы делдал болып табылады. Сол себептен де, мысалы, товарлық масса болған жерде, ол жерде өткізу де жақсы болады, мысалы. Сол себепті жаңа әріптестерім айтып отыр ғой, бірігіп, сол бірігу арқылы товарлық массаны көбейтіп, сол арқылы бағаны осы ауылдан қалаға сол бір бағамен жеткізуге болады. Товарлық масса болған жерде де өткізу де жақсы болады. Баға да тұрақты болады. Бір жағы ауылдағы кәсіпкерінде пайдасы көбірек болуы мүмкін. Пайдасы да көбірек болады. Ол ертең басын ауыртпайды, мысалы, ол ертең мені қайда өткізем бұл өнім деген оның басын ауыртпайды. Мәселе болмайды. Біркен сол жерде кеп. Тағы бір айтатын нәрсе, тағы бізде мынау өңірлерде мынау логистикалық орталықтар, мынау қоймалар, мынау Шалғай аудандары алыс қой, иә. Соны жаңа сақтау қоймалары жоқ та, сақтау. Себебі мысалы үшін Қызылорда облысын алсақ, мысалы үшін жаңа Қорған ауданын алайық. Ол жерде мысалы үшін қарбыз жазда 1 килограмм 5 теңге, 10 теңгеден алып кетсе, мысалы үшін оны егер де ол мысалы үшін қыркүйек айында пісе, оны ары қарай 90 айына дейін 4 ай бір жерде сақтаса, ол жаңа 6 теңге болмайды, ол 200 теңге болуы мүмкін, ол 150 теңге болуы мүмкін. Сол сияқты сондай бізде мына жергілікті органдар ол жаңа сауда логистикалық орталықтар қоймаларды бір қолға алып осыны ойластыру керек. Инфрақұрылымы жеткізу жағын, сақтау жағы. Енді мысалға бұрын кезеңде, мына бұрынғы дегенде мен кеңестік кезеңді айтып отырмын, ауылдарды аралап сүт қаймақты алып кететін. Қазір енді ол неге алушыға да тиімсіз, себебі ауылдардың арасы өте шалғай. Олар мына тасымалдаушыға да мысалға тиімсіз болуы мүмкін, бірақ сіздердің айтып отырған механизм бұл көп жеңілдететіні анық. Біз енді ауыл шаруашылығы туралы көп әңгімеледік, енді шағын және орта бизнес туралы да сөз қозғай отырсақ, бұл саланың жағдайы қалай, мына атамекен кәсіпкерлік палатасы не дейді бұған байланысты? Кейінгі 1-2 жылды алсақ, жалпы шағын және орта бизнестің несі сан жағынан шамалы кеміді. Бір кейінгі жылдары бір 40 мыңға дейін кеміді. Бірақ дегенмен кеміген жағынан қарасақ, бұл қазір мысалы үшін бізде алсақ жеке барлық заңды тұлғалар 1,5 миллион шамасында 1,5 миллионға жетіп қалады. Бірақ дегенмен нақты әрекет жасайтындар ішінде бір 800 мыңдай солай ғана әрекет жасайтындар. Және тіркеліп тек қана мынау бір сатып алуларға, бір тендерларға қатысатын ондай компаниялар бар. Мысалы үшін сол жағынан жалпы қазір мемлекет тарапынан берілетін қаржылай емес қолдау шаралары өте жақсы. Мысалы үшін бизнес жол картасы аясында да, мысалы үшін 4-ші бағытының ішінде оқыту, сіздің жаңа бастаған адамдарға оқыту бар. Сіздің әрекеттегі бизнесмендерге, оның ішінде мынау мысалы үшін шетелден консультанттарды алдыруға, шетелге барып стажировкада өту керек, сондай жақсы механизмдер бөлінген. Оның барлығы мемлекет мысалы үшін атамекен арқылы, даму арқылы да болса да мемлекет өзі қаржыландырады. Барлығы бір жерде тегін болады. Мысалы үшін әрекеттегі бизнеске мысалы үшін консультант шақыратын болса шетелден өзі бизнес саласы бойынша, онда жартысын кәсіпкер өзі көтереді, жартысын мемлекет көтереді. Яғни осындай бір жақсы мүмкіндіктер жасалған. Жақсы. Енді қазір әлем экономикасы жаһандық қаржы дағдарысынан енді шығып келе жатыр. Бәсекелестіктің бәсі де биік. Осындай жағдайда кәсіпкерлікті енді бастаған азаматтар нені ескеру тиіс, Бекжан? Кәсіпкерлікті енді бастағанда мен ойымша осылай тек ішіндегі бір ниетімен, көңілмен емес, басында болып жатқан бағдарламаларды қолданып, білімді алып, сосын бастаса біраз қиыншылықтарды аттап өтетіні деп ойлаймын. Көбіне бір продукт жасалса, бір өнім шығарылса, оның өнімнің қандай дұрыс болып шығады, жақсы болып шығады, ішкі менеджментқа мысалы көп көңіл бөлініп, маркетингқа көңіл бөлінбесе, ертең шыққан өнім сатылмай қалса қиналып қалады. Сол үшін бір жағынан кәсіпкерге бір қолдау ретінде бір айтып өтетін жастарға байланысты ғой. Иә. Оларға кез келген бастаған бір іс, ол міндетті түрде ертең сенің жағдайың жасайды, сені байытады деген не жоқ қой, шарт жоқ қой. Ол жұмыс болмай қалуы мүмкін. Сол үшін менің ойымша осы кез келген бір жас кәсіпкерге, ісін бастап жатқан кәсіпкерлерге, оларға жолы болмай қалған жағдайда тығырықтан шығатын бір механизмдерді қарастыру керек деп ойлаймын. Ертеңгі күні ол беті қайтып қалмау керек, ол
қайтып келу керек, қайтып айналысу керек. Соған байланысты да бір әрекеттер жасау керек деп ойлаймын болашақта. Әрбір сәтсіздіктің өзі бір тәжірибе ғой. Иә. Жаңа бір бағыт, жаңа бір жол ашуы мүмкін. Жалпы ортақ сұрақ, осы шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуда бізде көптеген енді мамандықтар ашылып отыр, әлем өзгеріп жатыр. Қай салаға көбірек басымдық берген дұрыс деп ойлайсыздар? Оқыту жобаларда бір байқағанымыз, адамдардың психологиясы, жалпы мемлекет бізге беру керек, бізге осылай беру керек, қамтамасыз ету керек деген психология. Енді қазір өзгеріп жатыр, ілгері басушылық бар, бірақ дегенмен кейбір адамдар да сондай тәлді түсінік қалыптасады. Оның үстінде қазіргі мысалы жастарды алсақ, университет бітіріп, мектеп бітірген, олар жалдамалы жұмысшы болғылары келмейді көбі былай. Енді тілдесіп көрсеңіздер, сол айтады. Сол себепті біз сол жағынан алып, біз еуропалық басқа шетел мемлекеттердің тәжірибесін алып, кәсіпкерлік негіздерін мектептен оқытып жатырмыз. Білім және ғылым министрлігінің тапсырысымен бірлесіп жұмыс тобын құрған болатынбыз. Бір жарым жыл бойы жұмыс жасап, тәжірибелі кәсіпкерлерді тартып, консультанттарды тартып, қазір 2019 жылдан бастап барлық мектептерде 10-11 класта кәсіпкер және бизнес негіздерін пән енгізіп жатырмыз. Бұл элективті курс, яғни жақсы. Бағыттап отыр ғой. Енді мысалға елімізде әлі дамымаған, түрен салынбаған бағыттар бар ма осы? Осы сала мысалға азаматтарымыз көбірек келсе, осы саланы кәсіпкерлікті дамытса деген бағыттар бар ма? Нарық өз-өзін өзі реттейді ғой. Егер де сұраныс болса, ол жерде ұсыныс болады. Сол себепті былай, мысалы үшін Астана, Алматы қалаларын алсақ, барлық, мысалы үшін қарасаңыз, барлық салалар қамтылған. Бірақ дегенмен бұл жерде екінші мәселе бұл қызметтің деңгейі, қызметтің сапасы. Көрдіңіз бе, қазір адамдардың табысы көбейген сайын адам қызметтің сапасын сұрайды. Сол себепті бұл мәселеге келу керек. Енді қазір кезеңде байқап жатқан тағы бір үрдіс, бұл бұрын мемлекеттік қызмет ол тұрақты табыс көзі деп есептелінетін ғой. Жалпы қазір кейбір жас азаматтардың сол мемлекеттік қызметтен кетіп кәсіпкерлікке барып жатқанын көреміз. Бұл да меніңше сол жүйелі жұмыстың нәтижесі ғой деп ойлаймын. Тағы бір үрдіс бұл отбасылық бизнес. Жаңа айтып кеттіңіз, отбасыда отырған мына үйде әйелдерге несиелендіру бар деп, осының статистикасы бар ма? Отбасылық бизнес бізде қалай дамып жатыр жалпы? Отбасылық бизнес өте жақсы қазір дамып жатыр. Көбінесе айтып отырмын, әйел кісілер үйде шағын бизнес ашып жатыр. Тігін цехтер болады ма? Қосымша мен тағы да айта кетейін, қазір жастар көбінесе қаражатты жаңа IT технология алып жатыр. Қазір келешекте бізде алғаш айтқанда фрилансерлер өте көп болады. Бүкіл шетел бойынша заказдар келіп жатыр. Қазақстанның жас балдары өте білімі мол. Олар Қазақстанда отырып, бүкіл шетелдегі компаниялармен жұмыс жасап жатыр. Оларға жұмыс жасайды үйде отырып. Соған жастарды соғанда бет бұрып, осы салаға да көбірек мән берсін. Қосымша келешегі біздің прогноз бойынша осы сала алдын ала осы сала бізде өте жақсы қазір дамиды. Сұраныс өте көп. Шағын бизнес, жастар осыған мән берсе. Әйел кісілер шағын тігін фабрика болмаса, мынау кондитерлік цехтер бар, басқалар көбінесе үйде шағын ашып отыр. Кім тігу, кондитер цех өте көп. Оның статистика мен кейін сізге берейін, ол да бізде өте өсіп отыр. Қазір статистика бойынша бізде тек ауыл шаруашылық саласында көбісі несие алып жатқан, оған да принцип мән беру керек. Негізгі бізге экспортқа товар шығаратын ол біріншіден тағам, соны дамыту керек. Жақсы, енді бұл жерде біздің отбасылық бизнестің дамуымен бірге ұмытылып бара жатқан кейбір ұлттық асхананың да, ұлттық дастархан мәзірінің де байи түседі деген үмітіміз бар. Тағы бір мәселе, енді елбасы рухани жаңғыру бағдарламасында мына сакралды Қазақстан, киелі Қазақстан бағдарламасы туралы айтты. Соны ары қарай дамыту үшін шетелдіктерге және өзімізге елді таныстыру үшін туризм секторын, саласын дамытуға баса мән берген белгілі. Осы шағын және орта бизнесті дамытуда туризмге қаншалықты көңіл бөлініп жатыр? Туризмге
барып жатқан біздің кәсіпкерлер бар ма? Осыған байланысты пікірлеріңіз қалай? Этнотуризм деген бағыт биыл жақсы дамып отыр. Біз Қазақ туризм компаниясымен бірлесіп, спорт және мәдениет министрлігімен бірлесіп біраз жобалар атқарылып жатыр. Бізде биыл егер де бастау жобасын алсақ та басқа жобаларды алсақ та бізде этнотуризмге қатысты біраз бизнес жобалар бар. Мысалы үшін атпен серуендеу, одан бөлек кемпингтер бар, тағы басқа шетелдік жергілікті ішкі туристер тоқтайтын үй жайлар бар, санаторийлер бар, сондай жақсы бір нелер жобалар бар. Бұл яғни бұл адамдар туризмге қызығушылық оянып жатыр. Себебі біздің жақсы көрікті мекендер соларға биыл мысалы үшін шетелде курстың өсуіне байланысты да іште сұраныс өте жоғары. Алау көлі болсын, басқа да көлдеріне Бурабай болсын сұраныс өте жоғары. Сол себепті деген бізде бір не бұл бір не кедергі бұл бизнеске кіру мүмкіндігі өте жоғары. Яғни кіру үшін қаражат қомақты болу керек. Қомақты болу керек, себебі бұл жерде жер телімдері бар, оларда алу бар, коммуникацияны тарту бар, оның бар біраз кедергілері бар. Сол себепті шағын бизнеске тек қана соның жанында жанама бір бизнес түрлері болмаса, бірақ негізгі жылжымайтын үй жайлар салу ондай мүмкіндіктер әзірше жоқ. Ол орта ірі бизнестің қарамағында кәдесыйлар жасап жатады. Мысалы үшін жаңа жолда ондай өте көп. Мысалы үшін Ақмола облысында мысалы үшін аудандарда өте көп ұлттық бұйымдар жасау, ұлттық білезіктер, мысалы үшін ұлттық ер тоқым, одан бөлек қыз жасау, мысалы үшін сондай бізде жобалар өте көп. Жақсы. Бекжан, сіз енді кәсіпкерсіз, туризмге барар ма едіңіз? Мен осы жақында Ұлытауға серуендеп келдім. Осы жақтан көлікпен шығып 30 шақты биік джиптермен Ұлытауға бардық. Алаша ханның экспедиция болды. Экспедициясына қатыстық. Анау Алаша ханның несін көрдік, Жошы ханның кесенесін көрдік. Сонда бір бизнес план болды ма сіздің ойыңызда? Өте керемет. Ана жерде барып мен көп ойладым. Мысалға бар келген бір 1800-2000 километр жобасында көлікпен. Әрине потенциал өте күшті. Ол жерде тарих бар, ол жерде Әмір Темірдің тоқтамысының артынан келе жатып қалдырып кеткен тасы бар. Оның бәрін мысалы өсіп келе жатқан жас буын ішінен сезініп былай көрсе, ол жерде және әр өсіп келе жатқан жас буын мысалға 100% демек, 80%, 70%-ын толық сол жаққа апарып көрсететін болсақ, оларда біріншіден патриоттық сезім оянады. Енді сонша халық келіп көріп кетіп отқасын, жергілікті халық осы біздің кіші бір бизнес бастауына себепкер болады. Келіп жатқан туристер өздері себепкер болады. Қазір бардық, ол жақта мысалға жасыратын дүние емес, жол өте нашар. Қонақ үй жоқ мысалға. Қонақ үй жоқ, жаңағы жолдың бойында әлде де мысалға Жезқазғаннан кейінгі аудандарда жолдың бойы пластикалық пакеттерге, бөтелкелерге қаптап жатыр. Ол да бір мәдениеттің көрінісі ғой енді. Мәдениеттің көрінісі. Сосын мысалға оңтүстік өңірге барып келдім жақында, қасқа су жақты көріп келдім, бүйтіп ағып жатқан сайрам суды көрсең, Тянь-Шаньның Іле Алатау бөктерін көрсең өте әдемі. Оның бәрі біз шетелдіктерден бұрын өзіміз көру керекпіз деп ойлаймын да. Мысалға кез келген жас шетелге барып ел көріп келсе мақтап келеді, ал осы жерлерді барып көрдің бе деп сұрасаң әлі көрмеген болып шығады да. Қасқасудың тауын көрмеген, Ұлытауды көрмеген, Едіге тауына шығып көрмеген олардың сұрасаң білмейді. Өйткені және енді осының бәрін этнотуризм дамыту үшін үлкен бір потенциал деп ойлаймын. Оған жағдай жасау керек. Жастар көбірек келеді ғой деп үміттенеміз. Енді мына IT технология бар қазір, жаңа мамандықтар ашылып жатыр. Соның ішінде бізде мүлдем тың салалар бар ма осы неге? Жаңа сіз нарыққа айқындайды дедіңіз, дұрыс. Дегенмен мысалға осы әлі осы салаға кәсіпкерлер келсе екен деген бір салалар бар ма? Әрбір ауданда, әрбір қаланың шеңберінде қарау керек. Мысалы үшін тағы да біз Атамекен палатасы Мақтаарал және Сарыағаш аудандарды скрининг жасады. Яғни ол жерде халықтың сұранысын айқындап және де кәсіпкерлерден қандай сіздерге кадр, қандай қызметкерлер керек деген жаңа екі ауданда 25,000 адамды біз сауалнамадан өткіздік. Сол кезде Сарыағаш ауданында мысалы үшін Қазақстан бойынша ірі аудандардың бірі 350,000 адам тұрады. Сол себепті біз сол жерде анықтағанда
тұрғындар айтады, бізде мүмкіндік бар, бірақ бала бақша жоқ дейді. Қарапайым мысал. Балалар саны көп, мемлекеті бала бақша жоқ, бала бақша керек. Одан бөлек мысал үшін сауықтыру мекемелер жоқ дейді. Мысал кинотеатр. Мысал үшін одан бөлек мысал үшін ағылшын тілін үйрететін курстар. Қазір ата-аналар өте жақсы ғой, сондай білім беру орталықтары жоқ дейді. Сондай біз екі ауданда сондай зерттеп көрдік. Оны не үшін зерттедік? Себебі кәсіпкерлерге қандай мамандарға сұраныс бар, сол себепті сол арқылы біз жоғары оқу орындарға сұранысын бере аламыз. Ал халықтың сұранысы қандай? Қандай бос орындар бар, сіз айтқанда, сондай салада бизнес ашуға болады. Яғни бастау биыл 2018 жылы бастау аясында біз осы бизнес жобаларды ұсынып отырмыз. Білім беру орталықтары, ағылшын тілін үйрету орталықтары. Бизнес жобалар жәрмеңкесі сияқты бар ма? Мысалыға идеялар тоғысатын бір-бірімен. Мысалы, біреуде идея болуы мүмкін, біреуде қаржы болуы мүмкін. Соның арасын дәнекерлер жіберетін сияқты. Бізде ондай орталықтар бар ма? Бірақ орталық болғанда қазір барлығы интернет площадкада ғой. Ондай өзден тұғырнама площадкалар бар интернетте. Мысалы үшін инвесторлар мен жаңа стартап жобаларды біріктіретін. Жақсы, Дума мырза, мысалға жаңа мына ағарту орталықтары туралы жақсы айтылып кетті. Енді жалпы осы бизнесте, ол сауаттылыққа байланысты, осы жалпы еліміздегі, әсіресе ауылдағы бизнес сауаттылығы артып келе жатыр ма қазір? Енді бүгінгі енді осы беріліп отырған несие санының көрсеткіштері соның өзін айқындап отыр. Бүгінгі күні енді осы мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде болмаса, біздің өзіміздің басқа да бағдарламалар бар, ол жеке қаражат көздері есебінен берілетін несиелік өнімдер бар. Соған қарағанда мысалы ауылдық жерде де мысалы бүгінгі таңда өсіп келе жатыр. Олардың осы бизнеске деген енді құштарлығы, бизнеске деген ынтасы, өзінің кәсібін ашсам деген, өзінің кәсібін ары қарай кеңейтсем деген адамдардың саны ұлғайып келе жатыр. Жалпы мына жерге байланысты не айтуға болады? Бізде енді кейде айтылып жатады, бос жерлер көп деген сияқты. Енді бізде қазір енді көбінесе осы біздің ауылдық жерлердегі жерлердің енді иелері бар. Ол жерлердің көбі енді қазір халықтар айтып отыр ғой, бос жатады, игерілмейді. Ол жерге өзіміздің мысалы малымызды бақсақ деген, ол жерге енді малын жіберткізген біреудің жері болғандықтан ол жерге рұқсат етілмейді. Енді бұрын енді өзіңіз айтып отырсыз, бұрынғы кеңес кезінде мысалы ауылда мал ұстайтын адамдар үйлерінде 50 қойы, 5 сиыры, сондай мүмкіндіктер бүгін ауылға, ауылдың жанында жерлер бұрыннан ауылдың жанында тарылып келе жатыр да, ана жердің бәрі басқа ірі шаруа қожалықтарына өтіп кеткен, ол жерге мысалы жеке тұрғындар өздерінің малдарын баға алмайды, ауылдың сыртына кетеді. Сол себептен де бұл жердегі сол енді қазір енді ауыл шаруашылығы министрлігімен сол мәселе қазір көтеріліп жатыр, сол игерілмеген жерлерді қайтарып алу мәселесін осы айналсам деген адамдарға беру мәселесі қазір көтеріліп жатыр. Енді бұл тағы бір сұхбаттың арқауы. Біз бүгін біршама тақырыпты қозғадық деп ойлаймын. Енді құрметті қонақтар, хабарымыздың соңында барлықтарыңызға бірдей сауал қойғым келіп отыр. Бізде ауыл шаруашылығындағы кәсіпкерлікті дамыту үшін қандай ең қажетті үш қадам қажет, соны атасаңыздар. Жеңісбек Камалдинұлы. Ең біріншіден оларға қаражат керек, ұзақ мерзімге арзан пайызбен и кепілдіксіз көбінесе сұрайды. Оған біз қазір қарастырып жатырмыз, грант мәселесін қарастырып жатырмыз. Екіншісі, олар көбісі ауылдың тұрғындар білмейді, биыл не сөйрем деп, не сұраныс болады, алма болады ма, болмаса картоп болады ма, соған мән беру керек. Оған осындай үлкен институттар жұмыс жасау керек, мәлімет беру керек. Жақсы, үшіншісі? Үшіншісі, ол адами капитал, оны біріншіден оқыту керек. Осы бастау бизнес болады ма, басқа орталықты көбірек ашу керек. Тек қана бизнес саласында емес, көбісі кәдімгі ауылда қалай жылыжайды салу керек, қалай оны өнімді ары қарай дамыту керек, білмейді оны. Осында орталықты көбірек ашу. Жақсы, рахмет. Дума мырза, сіз қалай жинақтар едіңіз? Ең бірінші кезекте жаңа әріптесімнің сөзіне қосыламын. Сол ең бірінші осы ұзақ мерзімде
қаржылар, қаржылы көздерін қарастыруға жет. Енді ауылдық жер, ауыл енді жермен байланысты болғандан кейін, сол жер мәселесін шешілсе, көп мәселені шешуге болады. Ауылда мысалы бизнесті ашам, бизнес өзі, бизнеспен айналысын адамдардың ары қарай сол ісін дамытуға мысалы. Одан кейінгі енді осы бізде көп жағдайда, мысалы ауылдық жерлерде әлі бізде осы бағдарламалар толыққанды сол жетпей жатады, білмей жатады ауылдық жердегі тұрғындарға, хабар болмай сол енді үгіт насихат жұмыстарын сол жергілікті атқарушы органдар соны толыққанды жеткізіп отырса, соны түсіндірсе, қалай мысалы қарапайым тілмен жеткізсе, сонда халық ары қарай өзі алып кетеді деген ойым бар. Жақсы, Бауыржан, сіз? Мен мына келісемін әріптестерге. Ақпараттық жұмыстар қолға алу керек, себебі мынау көбінде мынау егер де ақпараттық жарнама материалдарын қарасаңыздар, көбінде мысалы үшін мемлекет тілде жазылса, ол ұғынықсыз тілде жазылуы мүмкін, ол жетпеуі де мүмкін, қате жазылуы мүмкін. Ол мысалы үшін көбінде мынау орыс тілінде болады да, сол жағынан адамдардың психологиясы көбінде мынау аудандардың адамдарын ол бір кеп сұрайды, екі кеп сұрайды, екінші рет жаңа айтпаса, үшінші рет ол келмейді. Сондай бір психология. Немесе жалпы психология бар ғой, біздің қолымыз бәрібір жетпейді, таныстыра алады деген сияқты. Иә, сондай бір мәселе. Сол себепті адамдарға бір тағы бір айтатынымыз, олар өздерінде қызығушылық болу керек. Себебі ол егер ынтасы болу керек, егер ол өзі қызықпаса, оған кеп ақпаратты бәрібір жеткізу мүмкін емес. Сосын қаржыландыру жағынан, жалпы қаржыландыру жағынан адамдардың сауатын арттыру керек әлде болса. Әлде болса арттыру керек, себебі мынау біз бір рейтингін қарасақ, біз Қазақстан қаржылық сауаттылық бойынша ТМД жағында бір екінші, үшінші орында екен. Бірақ қаржы, егер де мынау тек қана бизнес саласын алмасақ, мынау тұтынушы халық алған қайтарымын алсақ, біз Қазақстан ТМД бойынша Өзбекстанмен бірдей бір соңғы орында тұрмыз. Бізде өйткені қаржылық сауаттылық сауаттылық жаңа ақша кредит қайтару жағынан бізде егер де бизнес саласында кішкене тәртіп көбірек болса, мынау халықтың бизнес қайтару кредиттер қайтару жағы да кішкене нашарлау. Алу оңай да беру қиын. Иә, беру қиын. Сол сияқты біз сондай бір көрсеткіштер. Одан бөлек мынау қаржы мекемелер пайыздық мөлшерлеме мысалы продукттар өзі бір өнімдер жасайды ғой, бірақ соларды бір ауылдарға бір өңірлерге бір ыңғайлап жасаса, өйткені Қазақстанға бірдей бір пайыздық мөлшерлеме бірдей бір жоғары шегі болады да, бірақ дегенмен мынау сол үшін кейбір өңірлерде бізде материалдар бағасы бөлек, тағы басқа да инфрақұрылым басқа да жағдайда бөлек. Жақсы, Бекжан, сіз қалай айтар едіңіз? Менің ойымша жалпы ауыл шаруашылықпен айналысу ол бір престиж ретінде болу керек, басымдық ретінде оның деңгейін адамдарды қабылдау деңгейін көтеру керек деп ойлаймын. Өйткені ол қазіргі жастардың ауылдағы жастардың қалаға немесе басқа елдерге көшуіне қатты не әсерін тигізіп жатыр. Сондықтан қазіргі таңда әкесі малмен айналса, жаңағы кредиттарды қолданса, өсіп келе жатқан баласын ауылда қалмаса екен, қалаға барса екен, мемлекеттік іспен айналса екен деген сияқты өз ісін жалғастырсын деген бір ойды ойлы адамдар аз сияқты да. Ата кәсіпті жалғастыру ғой. Иә, ауылдан қалаға көшсін дейді. Және болашақта үлкен бір проблема болуы мүмкін деп ойлаймын. Осы бірінші престижін көтерсе деймін ауыл шаруашылығын, екіншісі осы ауылдан қалаға көшіп жатқан жастардың талабын білсе, неге көшіп жатыр, соған өз ауылдарында жағдай жасалып, қалатындай бір жағдай жасалса, ол да бір үлкен қадам болады деп ойлаймын. Және үшіншісі қаржы және білім. Жақсы, сіз айтылмай қалған ойлар бар ма? Бір неден келеді, ауыл өңірлерінде мамандардың тапшылығы. Жалпы мынау біз Атырау облысында бір ауданда болғанда бір жаңа сүт өндіретін зауыт, ветеринар шағын, жоқ шағын зауыт, орташа бір жақсы зауыт. Сол нені мамандарды, ветеринария мамандарын Украинадан алдырып отыр. Біз сұрағанда 3,5 миллион доллар төлеймін дейді. Одан бөлек үй жайын қамтамасыз етемін, одан бөлек қызметтік машинасы бар. Себебі біз мынау агротехникалық университет бітірген түлектерді практикаға аламыз дейді. Практика алғанда бір 20-30 адамның былай енді қазіргі мына қондырғылармен, қазіргі мына жабдықпен жұмыс істейтіні 2-3 ғана соған жарамды дейді. Жарамды болғаннан кейін көбі жұмыс істегісі келмейді аудандарда. Жақсы, енді онда біздің студенттерді, жалпы білім беру ошақтарын кәсіпкерлермен етене ерте байланыстырғанда жөн шығар. Ал ақпарат деген сөздеріңіз
елді хабарландыру, ақпараттандыру бойынша расында көптеген жұмыстар атқару керек сияқты. Біздің бүгінгі бағдарламамызды сондықтан осы салаға арнайы арналып отыр. Сіздердің бүгінгі келелі әңгімелеріңізден де біздің көрерменіміз көп мәлімет алды ғой деген үміттеміз. Құрметті қонақтар, хабарымызға келіп ой бөліскендеріңіз үшін сіздерге зор алғыс айтамыз. Ал құрметті көрермендер, сіздер болашаққа бағдар хабарын көрдіңіздер. Келесі кездескенше аман сау болайық.